Қазақстанды сапарла. Бұл рухани жаңғыру жобасы аясында жасалған ішкі туризм туралы танымдық телехабар. Әрбір бағдарлама кезінде түсіру тобы республиканың туристік картасында көрсетілген кең танымал маршруттар бойынша сапарға шығады. Алматы мың бояулы қала деп тегін аталмайды. Еліміздегі ең үлкен шаһардағы көптеген тұрғындардың өзі жаңа әрі қызықты туристік орындарды енді ғана тани бастады. Қазақстанды сапарла бағдарламасының бүгінгі шығарылымын біз Алматы қаласына арнаймыз. Түсірілім тобы үшін ең басты мақсат туған қаламызға туристердің көзімен қарау болатын. Мен үшін Алматының бет-келбеті ол әрдайым Тянь-Шань таулары болатын. Ал қаланың нағыз сұлулығын байқау үшін сол Тянь-Шань тауының етегінде орналасқан Көктөбе тауларына шығып қарау керек. Армысыздар, құрметті көрермен, менің есімім Шынболат Пазыл және бұл Қазақстанға саяхат бағдарламасы. Көктөбе теңіз деңгейіне 1130 метр биіктікте. Оған жаяу да автокөлікпен де шығуға болады. Бірақ ең қолайлысы қаланың ескі бөлігі үстінен ұшып өтуден бас тартпаған жөн. Көктөбеге көтерілетін арқан жол құрылысы 1967 жылы салынды. Ұзындығы 1727 метрді құрайды. Негізінен алматылықтар компот деп атап кеткен ауданның үстінен өтеді. Себебі осы аймақтағы көшелер ертеде шиелі, алмалы, алмұртты деп аталатын. Тауға көтерілген сәтте қала құрылысының байырғы жекеменшік үйлерінен бастап, көкке ұмтылған қазіргі заманауи биік үйлерге дейінгі тарихы көз алдыңнан өте бастайды. 1984 жылы дәл осы Көктөбеде қаланың кез келген жерінен көрініп тұратын Алматы телемұнарасы салынды. 2006 жылы Көктөбеде ойын-сауық саябағы ашылып, тұрғындар мен қала қонақтарының сүйікті демалыс орнына айналды. жылға дейін Көктөбеге көтеретін мынадай екі ақ вагон болды. Оған отырудың өзі азап болатын, себебі ұзақ кезек. Ал қазіргі таңда Көктөбеге көтеретін көліктің саны 17-ге жетті. Саябақтың жаңа ашылғанына қарамастан, ол туралы әфсаналар мен өзіне тән ырымдары аз емес. Мысалы, қонақтарды ең алдымен алма су бұрқағы қарсы алады. Бұл адамдардың қалауын орындайтын субұрқақ деп саналады. Арымға сенетіндер оған тиін лақтырады, ал сенбейтіндер алып гранит алманың жанында тұрып суретке түседі. Көктөбеде Beatles тобының әндері әрдайым қосылып тұрады. Ал мына мүсін Ливерпульдік төрттіктің барлығы бірге кескінделген алғашқы ескерткіш дүние жүзінде. Ал Джон Леннонның иықтары неге жылтырап кеткен дейтін болсаңыздар, оған себеп мына мен сияқты туристер. Бар. Ескерткішті 2007 жылы алматылық битломандар орнатқан. Ескерткішті жасауға Ливерпуль қаласының мэрі Франк Родерик пен Битлз брендінің құқықтық иегері және аттары аңызға айналған музыканттар Пол Маккартни мен Динго Стар ресми түрде рұқсат берген. Біз қазір мына аттракционға міну арқылы Көктөбе шыңының төбесінен қараймыз. Алғаш ашылған сәттерде Қапшағай қаласын көруге болады деп айтатын. Дәл қазір соны тексеріп көреміз. Қапшағай мүлдем көрінбейді.
Маған мына аттракцион онша ұнамады шыны керек. Көктөбе саябағы отбасылық демалысқа арналған тамаша жер. Кішкентай келушілерге арналған аттракциондар, хайуанаттар бағымен қатар көптеген ойын сауық орындары да бар. Ал туристердің осы жерге келуінің ең басты себебі таза ауада қала шуынан тысқары рахаттанып демалу. Ерекше сұлу көрініс. Алматы қаласы бір қос алақанына сиіп кететін де әсер береді. Әне қараңыздар, Қазақстан қонақ үйі. Оның ар жағында менің сүйікті саябағым 28 Панфиловшылар. Қазір сол жаққа қарай барамыз. XIX ғасырдың 60-шы жылдарында болашақ Алматы, сол кездегі Верный қаласы, етек жайып дами бастағандықтан тұрғындарға арналған демалыс орындарын жасау қажеттігі туды. 1867 жылы Қазақстанға архитектор Павел Матвеевич Зинков келіп, инженер Криштановский екеуі қаланың тік бұрышты моделін жасауына байланысты. Осы күнге дейін жоғары және төмен қарай деген бағыттар сақталып қалған. Қазіргі 28 Панфиловшылар атындағы саябақ орналасқан жерде демалыс орнын ашу туралы шешім сол жылдары қабылданған. Мына биік ағаштардың көбісі осы саябақтың негізі қаланған сәтте отырғызылды. Бұл саябақтың негізі осыдан 150 жыл бұрын қаланған. 150 жылда бұл саябақ қала тұрғындарының сүйікті демалыс орындарының біріне айналып үлгерді. Өз тарихында саябақтың атауы бірнеше рет өзгерді. 1899 жылы Пушкиннің 100 жылдығына орай Пушкин саябағы деп аталса, 1919 жылы тәуелсіздік жолында құрбан болғандар деп аталды. Одан кейін аз уақыттың ішінде Ленин, 1 мамыр атындағы қоғамдық кеңес республикалары федерациясы атындағы саябақ деп аталған. 1942 жылдан бастап 28 гвардиялық панфиловшылар атындағы саябақ деп аталады. Данк мемориалы Дубасеков маңында шайқасып, жан алысып, жан беріскен 28 панфиловшыларға арналған. Мемориал. Ұлы Отан соғысында кеңес халқы жеңісіне 30 жыл толу қарсаңында 1975 жылдың 8 мамырында құрылған. Мәңгілік жалауда сол жылы жағылды. Мемориал жанындағы лабрадорит тастардың астында батыр қалалардан әкелінген бір уыс топырақ сақталған. Алғаш салынған кезде Вознесенский шіркеуі Алматы қаласындағы ең биік ғимарат саналатын. Тіптен 1910 жылы болған жер сілкінісінде жарты қала қирап қалса да, архитектор Зинковтың сызбасымен салынған мына шіркеу өзінің алғашқы кейпін сақтап қалған. Шіркеу айналасын қоршай орналасқан орындықтар бос тұрмайды. Аптаның кез келген күнінде демалушылар осында жиналады. Алматының ешқай нүктесінде мынадай көп көгершіндерді кездестірмейсіз. Себебі тамақ берушілердің барлығы осы жерде. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа. Саябақ ішінде Қазақтың ұлттық аспаптарымен танысқысы келетіндер үшін арнайы орын бар. Бұл саябақта архитектор Зинковтың сызбалары мен ағаштан жасалған тағы бір ғимарат бар. Оның ішінде Ықылас Түкенұлы атындағы ұлттық музыкалық аспаптар мұражайы орналасқан. Белгілі сәулетші Андрей Зинковтың жобасы бойынша салынған болатын. Қазіргі таңда музейде 7 зал жұмыс жасайды.
5 зал қазақ халқы музыкалық аспаптарына арналған, 2 зал әлем халқы музыкалық аспаптарына арналған. Ол жаңа түркі тілдес халықтар музыкалық аспаптары және әлем халқы музыкалық аспаптары сақталған. Жалпы музейде әлемнің 42 елінің музыкалық аспаптары және 1200-ден астам музыкалық аспаптар сақталған. Класс атындағы халық музыкалық аспаптар музейі ол Орта Азия халықтары арасында ол бірінші болып құрылған және әлем халықтары арасындағы 5-ші болып құрылған халық музыкалық аспаптарына арналған бірегей музейдің бірі болып табылады. 1980 жылы 1 тамызында осы музейдің ұйымдастыру жұмыстары жүргізіліп, 1981 жылы 24 сәуірде халыққа өзінің есігін айқара ашты. Музыка қазақ мәдениетінің айрылмас бір бөлігі. Ал қазақ ұлттық аспаптарын дайындау үшін ерте заманнан бастап, тек қана табиғи материалдар пайдаланылғандықтан олардың дыбысы ерекше. Қазақтың әйгілі композиторлары мен орындаушыларының музыкалық аспаптарын да осы жерден көре аламыз. Және осы музейдің ұйымдастыруына белгілі академик, тарихшы, этнографшы Өзбекәлі Жәнібеков сол тұста мәдениет министрінің орынбасары болып тұрған тұсында ашылған болатын. Алғаш музей осы Гоголь Панфилов көшесінің қиылысында 2 қабатты ғимаратта орналасқан. Кейіннен 83 жылы осы біздің музей көшкен болатын. Мына мұражайдан ерекше әсер алуға болады. Себебі мына домбырада Абай Құнанбаевтың өзі ойнаған. Ал мына домбырада атақты Дина Нұрпейісова Құрманғазының күйлерін халыққа тартып өткен. Ғасырда жасалған мына қобыз осы мұражайдағы ең көне дүниелердің бірі болып есептеледі. Қазіргі таңда әрбір ұлттық музыкалық аспаптар оркестрінен кездестірсек те, сол заманда бұл тек қана бақсы балгерлердің құралы болған. В 1990 году в музею было дано имя Кобызы Ахласа Бекенула, потому что, ну, как бы пропагандировать его школу Кобыза, так как он является одним из величайших кобызистов, который продолжил деятельность Коркота. Алматы. Қазақстандағы мұражайлар ең көп шоғырланған қала. Бұл жерде әртүрлі бағыттағы 20-дан астам мұражай жұмыс істейді. Мәдениет пен тарихты зерттеушілер оларды бір күнде аралап тауыса алмайды. Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы еліміздегі ең ірі көркем өнер мұражайы және бейнелеу өнері саласындағы аса ірі ғылыми зерттеу орталығы. Екі қабатты ғимаратта 11 зал мен 10 галереяда баға жетпес қазына.
Қазақстан мен шетелдік суретшілер туындыларының топтамасы жинақталған. Әбілхан Қастеев атындағы музей жайлы барлығымыз білеміз, дегенмен ол жердің артықшылықтарымен көпшілігіміз таныс емеспіз. Мәселен, мына суреттің бар сұлулығын сезіну үшін көзі дұрыс көрмейтін адамдарға арнайы мынадай көшірме жасалған. Мұражай коллекциясында Рембрандт, Дюрер, Тропинин, Айвазовский, Репин, Шишкин, Левитан, Петров, Воткин сияқты және басқа да кең танымал суретшілердің туындылары пайда болу үшін орасан зор жұмыстар атқарылған. Айвазовский, барлығымыз оның 9-шы білік атты шығармасымен таныспыз. Дегенмен бұл жерде оның басқа суреттелінген. Әрине, мұражайда қазақтың белгілі суретшілерінің де туындылар жеткілікті. Тұрақты композициялардан басқа жаңарып тұратындар да аз емес. Осындай тәсілмен дарынды отандастарымыздың жұмыстары көрсетіледі. Жәдігерлер арасында мұражайға есімі берілген Әбілхан Қастеев залының орны ерекше. Қастеев атындағы бөлме әрбір қазақстандықтың жанына ерекше жақын болуы тиіс, себебі бұл жерде өткен ғасырлардағы қазақ халқының өмірі өте жақсы суреттелген. Мына жерде Түрксіб станциясының салынып біткен сәті суреттелген. Өздеріңіз көріп тұрғандай, тіптен пойыз бер қарай шығып кететінде әсер қалдырады. Әбілхан Қастеевтің шығармашылығын нағыз халықтық деп атай аламыз. Туындыларынан суретшінің ішкі жан дүниесін көруге болады. Себебі ол әсемдікті өзгелер іздемеген жерден тауып алып көрсеткен. Сондықтан қазақ халқының ұлттық салт-дәстүрлерін, сонымен қатар өз еңбек еткен кездегі Қазақстан өмірін шынайы түрде шебер бейнелейді. Мына мұражайдың біз болып кеткен Вознесенский шіркеуінде орналасқан кезі де болған. Қазіргі заманауи ғимарат 1985 жылы салынды. Бірақ тарихы бір жарым ғасырдан бұрын басталған. Сол уақытта Орынбор өлкесіндегі Орынбор қаласында мұражайдың іргетасы қаланып, ал 1929 жылы одақтас республиканың астанасы мәртебесін алуына байланысты Алматы қаласына көшірілді. Орта ғасырлық түріктер тарихшыларға көптеген тамаша жәдігерлерді мұра етіп қалдырды. Олардың арасында әскери қару-жарақтармен қоса әшекейлік бұйымдар да бар. Мұражайдан орта ғасырлық көзеші шеберлер жасаған бұйымдарды Ұлы Жібек жолы бойындағы көне қалалардың су құбырларын, кәріз жүйелерін, айналымда болған әртүрлі тауарларды көруге болады. Бір күннің ішінде мен қаланың мәдени ошақтарының 10% аралап үлгерген жоқпын. Біреулерге мұражайлар мен тарихи ескерткіштер ұнаса, ал енді біреулерге... Табиғаттың жағары анық. Біреулер үшін бұл шығармашылықтың ордасы болса, келесілері үшін кәсіптің қайнаған ордасы. Алматы өзіне келген әрбір адамды қонақ жайлылығымен қарсы алатыны анық. Сіздермен бірге болған үшін Болат Пазыл және Қазақстанға саяхат бағдарламасы.
Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігінің туризм индустриясы комитеті РМБ-нің тапсырысы бойынша өндірілген.